Кеше, яғни шілденің 27-сі күні сағат 16:00 шамасында Мәшкүр Жүсіп пен Пішенбаев көшелерінің қиылысында мердігер ұйымының жұмысшылары тозығы жеткен кәріз құбырларды ауыстырып жатқан. Сол кезде автокран жебесі жоғары кернеулі сымға тиіп, жұмысшы тоққа түскен. Салдарынан ер адам оқиға орында мерт болды. Бұл факті бойынша тәртіп сақшылары тексеруге кірісті. Тағы бір төтенше жағдай өткен түнде орын алды. Бұл жолы үй жайында тұрған көліктер отқа оранған. 28 июля 02. Шілденің 28-сінде 2:31 кеткенде нөмірі 2-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің пультіне Ломоносов көшесі 17:02 үйінің алдында автокөлік жанып жатыр деген хабар түсті. Өрт сөндірушілер келісімен Лада Приора және жанда тұрған Volkswagen Passat көліктері жанып жатқаны анықталды. Көлік иелерімен сөйлескенде қасақана өрт салғандығы белгілі болды. Бұл мәселемен полиция қызметкерлері айналысуда. Олардың міндеті енді қасақана өрт қоюшыларды анықтау.